Bir gündü 7-1'di yaul әкімі парамен ұсталып қамауға алынды. Осылайша оңтүстіктегі Мақтаарал ауданына қарасты бірнеше ауылдың халқы әкімсіз қалды. Шенеуніктер шамамен қазынаға 100 миллион теңгеден астам шығын келтірді деп айыпталып отыр. Мәселен, жаңа жол ауыл әкімі есепшісімен сыбайласып, Айсана ана және Жас Шуақ серіктестігінің құрылтайшысымен балабақшадағы тәрбиеленушілер санын асыра көрсеткен. Әр балаға 14 мың теңге бөлінетінін ескерген олар 40 миллионға жуық теңгені қалтаға басқан. Нұрлыбай ауыл әкімі де дәл осы жолмен 25 миллион теңге мемлекет қаржысын жымқырған. Одан басқа Атакент, Мырзакент, Ембекші, Жамбыл, Ержар, Қалыбекова ауыл округтерінің әкімдері де бар. Заң сәрекеттерін әшкерелемі үшін олар құзырлы мекеме қызметкерлеріне жалпы құны 4 миллион 90 мың теңге пара беру барысында қолға түскен. Қазір барлығы да қамауға алынды. Күдіктілердің айыптары дәлелденсе, олар 5 жылдан 10 жылға дейін сотталуы мүмкін. Ол бюджеттен бөлінген 6 миллиард теңгеден асады. Осы бағдарламаға бөлінген ақша бюджеттен. Соны емдену барысында сол миллиардтаған ақшадан 100 миллион теңгеге астам ақшаны жеп қойған туралы фактісін біз анықтадық. Сол фактіні сотқа жібермеу үшін, сол фактіға мысалы қудалау жүргізбеу үшін біздің қызметкерлерге пара беріп отырмыз аталған суммаларға.